Дегенмен еңбекке қатысты жағымсыз жаңалықта бар, елде жастардың 7%-дан астамы білімге немесе жұмысқа тартылмаған. Сол үшін кешенді шаралар қолға алынады. Осы бағытта республикалық жобалық офис қызметін бастады. Кеңседе өңірлердегі НИИТ санатындағы жастарға қатысты мәліметтер топтастырылады. Жастармен жұмыс істейтін мамандар үшін арнайы оқыту курстары мен семинар-тренингтер ұйымдастырылады. Жергілікті жердегі жастарды, яғни мемлекеттік жергілікті бағдарламаларға қатыстыруға өзінің заңнамалық тұрғыда түрлі жәрмеңкелер өткізу арқылы жұмысқа орналастырып, яғни әлеуметтендіру жұмыстарын жүргізетін болады.